ақш-тың федералды соты Алматының экс-әкімі Храпунов пен оның ұлына сотта жалған сөйлеп, дәйектемелерді әдейі жойған үшін айыппұл салды. Ал айыппұл көлемі талапкерлер жұмсаған шығын анықталған соң белгілі болады. Әбіләзов пен Храпуновты сыбайластармен бірге 4 жыл бұрын сотқа берген Қазақстан Республикасы Әділет министрлігі. Оларға Қазақстаннан ұрланған ақшаны ақшта жасырды деген айып тағылып отыр. Судья Кэтрин Паркер Храпуновтар көптеген заңды міндеттемелерді бұзып, дәлелдемелерді әдейі жойып, ал кейбірінің тіпті қолдарында жоқтығын айтып, өтірік сөйлеген дейді. Сондай-ақ Ильяс Храпунов сотта тыйым салынған кейбір қаулылар мен айғақтарды заңсыз таратқан. Бұл сотталушыларға салынып жатқан 5-ші айып. Естеріңізге сала кетейік, 2007 жылы Швейцарияға қашып кеткен Храпуновтар отбасы Қазақстанға $300 миллион көлемінде шығын келтірген. Алматы жерлерін оңды-солды сатқан бұрынғы шенеунікті мамандандырылған сот 2018 жылы 17 жылға бас бостандығынан айырған еді. Қазір Храпунов халықаралық іздеуде.